Assalamu alaikum kurmetli okurmandar, asıl jandarım. Bizdin salıp jatırgan videolarımız bilik başçılarına karşı çıkıyor emes, ärine. Bizdin zanımız oğan tıyım saladı. Bizdin zanda ne ruhsat etilgen, biz sol nerselerde salıp jatırmız. Yani, pravonarushenilerde salamız polisiya tarafından, kelesi polisiyalar kaytılau maksatında, jäne baska jürgüzüşler sol meseleni kaytılau maksatında, bärlig zan ayasında jürüge talpınsın, tırsın деген мақсатта шығарамыз. Я, менің мақсатым бір полицияны ашкерелеп, оның отбасына немесе жұмысына кедергі туғызу емес. Ары қарай бастықтары өздері қандай шара көреді, ол полиция қызметкерінің үстінен тәртіптік іс-шаралар жүргізе ма, ішкі тәртіптер жүргізе ма, олардың өздерінің ұстаптары бар. Я, менің мақсатым басқа біреулерді қамтамасыз ету осы правонарушениеден. Бұл бір. Екіншіден, менің мақсатым оларды әшкерелеп, түрлерін өзгертіп, немесе үстіне келе-келеп, мазақ қылып шығару емес. Түсініңіздер е мақсатымды. Екінші нәрсе, барлығымызға заң ортақ. Қазақстан Республикасының аумағында барлығы заң жүреді. Біздің билік басшыларымыз, президентіміз айтқандай, заң бәрімізге ортақ. Құрметті Марат Ахметжанов мырза, сіз өте үлкен референдумдар жасап, реформалар енгізіп, өзгерістер енгізіп жатырсыз. Алла разы болсын сізден, халық сізге разы, осындай министр бізге керек болып тұрған еді, мына жаңа Қазақстан енді өзгереді деген ойдамыз, бірақ ескі жүйеде, ескі жүйемен жүрген полиция қызметкерлері бар, біз е, әрине оларды шығара береміз, сіз өзіңіз шара көреді деген жақсы ниеттеміз, жақсы ойдамыз. Е, бәрімізге заң ортақ, енді мен көрермендерімнен талап ететін нәрсем, лайк басасыздар, комментарий қалдырасыздар, видеоны бөлісесіздер, каналға тіркелесіздер, қараңыздар. Осындай правонарушениелерге сақ болыңыздар және дайын болыңыздар, қайталамаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Бүгін 21 мамыр 2022 жыл. Қазір сағат 4 Астана уақытымен примерно. Мына жерде пост жасап тұр деп көрермендерімізден естігенбіз. Арман аға екеуміз келе жатырмыз. Шынымен пост жасалып тұрған сияқты. Шынымен пост жасалып тұрған сияқты. Бүгін бұл қолымыз болса, процесті қолымыз болса, мына балдарым не деп, мына жерге ақыл жеке куәлігіңізді алып шығыңыз. Пост па? Пост? Точка стой? Да. Жол ережесін қамтамасыз ету жөнінде алдын алу бойынша жұмыс атқарамыз. Аа. Сұтып. Бес алты машина тоқтатып тұр. Көрермендеріміз айтып отыр да? Ассалаумалейкум. Уалейкум салам. Қалайсыздар? Ассалаумалейкум. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Точка стой? Точка стой. Не вот? Не вот? Не. Жоқ, тоқтап тұрып дейін да? Ya bir yerde toptap tur. Sattınız mı? 4-5 maşını toptap tur. Yeni narşiniz var mı sizler? Bizim maşinler acayip de tazalanıp kaldı değil mi? Ha? Tamam. Kalaşlar. Namazlar mı? Rıza bolasınız. Şimdi Kazakistan'da birinci orunda çıktı. 715, 149'da geldi. 115. Ha, немен қоя, қорғау мен, машалла, қалай істейді екен? Мен бір жақсылап түсіру керек. Қай жерде тұр ана камера? Қорғауға. Ақ 14 деді ма, біз Opel деп естідік. Қазір Nax-ның штрафы бар, я? Сонда, я? Не үшін тоқтады? Қазір камерамен қауыс белдің тақпаған беріп отыр. А, аяқтан, я? Кино алғанда. А. Ол цоу емес па? Цоу, цоу арқылы беріледі, я? Енді оны қалай дәлел көрсетеді қазір мына кісіге? Қалай дәлел көрсетеді? Жоқ, цоудың камерасына кеп бере ма? Дәлел сұраса, өзіміз телефон арқылы жібереді, көрсетіп береді. Телефон арқылы, я? Бола ма телефон арқылы? Жоқ, неге болмайды? Соны бекітілген ба министрлік одан? Мен алып салға сот қапырмаймын ғой, егер ол кісі мен өзінің іс-әрекетіммен келіспейтін болса, иә. Сол запрос арқылы баянат жазып,
тиске бас токтоло берет. А, багана тиске жазып, ягъни сертифицированный метрологический аныктама бар камерага түшүрүлгөнүн аныктап апарып бересе, сону азыр акимчилик бузуучулук кодексе басталды го буларга азыр ше эмне? Э? Карастырылып жатыр го акимчилик бузуучулук. Сол кезде көрсөтүү керек эмес ба? 31-ші бапқа сәйкес. Енді оны бар, ДВД-дан. Дұрыс қой енді. Сол үшін оның өзінің инструкциясы бар да, соға түсті ма? Сол анықтайды. Дәлелін көрсе болды емес қой қазір. Сол анықтайды, үйіне письмо-часть жібереді. Дәлеліңіз. Дәлелінге онда жоқ қой. Егер привлечение скорости болатын болса, үйіне жаңағыдай жібере береді. Жоқ, дұрыс қой. Дәлеліңіз. Неге анық болу керек қой бағанағы? Біздің заңымызға сәйкес болу керек. Сәйкес па? Иә? Сонда телефонның сертификаты бар ғой, иә? Телефонға түсіп қалған жоқпын оны. Иә. Телефонға осы жерде байытылға жүргізушіге мен деп көрсетіп беремін да. А. Оны алып мен оны телефон алып. Жоқ, сен правонарушениені телефонмен алып сотта отпаймын ғой мен оған бит. Мынандай істеп сет деп. Кәдімгі. Кім есіміңіз? Орал мен есімім. Орал Мырза. Тұрсызбай қойыңыз. Жеткілікті қазір. Жақсы қарап отыр ғой. Мен танып тұрсыз ба? Есімім Балқыбаев Асхат болады. Асхат қоғам белсендісі. Қараңыз, өреке. Кешіресіз. Сіз айтып отырсыз ғой, телефонмен правонарушениені көрсетемін деп ше. Енді телефонмен правонарушениені көрсету барысында бәрі сертифицированный анықталған құрылғы болу керек, аспап болу керек. Жүзеке? Әрбір правонарушениені анықтайтын құрылғының сертификаты мен метрологиясын көрсетуге міндеттісіздер. Мен жаңа қорғау деген болып жатыр ма деп ойлап қалдым. Ана Мерседестің жүргізушісі белдіксіз кетіп бара жатыр. Байқамай қалдыңыз енді, иә. Бермедің ғой маған. А. Бейне бақылау камерасы берсе, сіз тоқтатсаңыз соны бейне жетонға түсіп қалса дейді да. Егер бейне жетонға түсіп қалса, дәлелді бейне жетонға көрсетеді. Иә. Дұрыс. Міне, мынау да белдіксіз міне Subaru. Қазір көп жүргізушілер білесіз ғой, дәлелсіз ойламайды. Иә. Получается, қазір фиксация правонарушения сертифицированный камерамен түсіріп тұр, дұрыс па? Бірақ бұлар телефонмен көрсетеді. Ешқандай оған. Сұрамаса өзі кінәсін толық мойындап тұрса, ол істеген әрекет. Жоқ, мұны қараңызшы. Кодексті ашып көріңізші. 807-ші бапты. В каких случаях хаттама толтырылмайды деп жазылып тұр да мына жерде? В случаях, если административное правонарушение зафиксировано, сертифицировано специальными контрольно-измерительными техническими средствами. А сіздер қазір хаттама толтырып отырсыздар ғой. Жо, қарасаңшы сіз, Ореке, сәл жақындасаңшы. Ореке, 807 камерасы ғой. Жо, дұрыс қой, соған арнайы сертификатталған метрологиялық анықтамадан өткен құрылғыға түссе дейді, хаттама толтырылмайды деп 807-де жазылып тұр. Просто мен таң қалатыным, тыңдаңызшы, мен бір айтып берейінші. Мен бір таң қалатыным, мен білмей тұрмын, соны сұрап отырмын сізден білу үшін. Мен таң қалатыным, Шымкентке кейбір әкімшілік бұзушылық кодекстерінің баптары жүрмейді, шынымен жүрмей жатыр. Жүрмей жатыр. Осы бапқа не дейсің? Мақұл, мына бапқа не дейсің 807-ге? 807-ге не дейсің? Бұл жерде ол сертификаты бар. Экологиядан өткен камералар бар, жаңа камералар. Түскен. Соған түсті қазір. Сонымен анықталып беріліп жатыр бізге. Сейчас радио байланыс туралы арқылы. Түсінбедім. Бұл түсінбей жатыр. Сіздер қазір қандай камера сонда? Аты қалай аталады ол камера? Біздің қазір мемлекеттің қойып берген. Сол ма? Қалай аталады? Сол арқылы бейне бақылау бізге береді. Мысалы, ремен тақпаған ба? Ремен тақпағанын анықтап береді жүргізушілерге. Жоқ, оны фиксировать етіп, водительге хатпен жібермей ма? Ондай ремен ондай жібермейді ғой, білесіздер оны. Неге жібермейді? Не, правонарушениеге жатпай ма ремен? Превышение скорости өтетін болса, қарама қарсы бағытта шығатын болса, смотрите, вот. Размет стоп линия вот. Согласно закону, да, о дорожном движении. Согласно закону о дорожном движении, ваша первостепенная задача это обеспечение безопасности дорожного движения. Правильно? Или карательный орган был подсказан? Сказали, а там от полтораваться верно, поголовно, да? Ал енді камера ондай қолдамашы жоқ, ремен тақпағанын алып түсіріп алып үйіне жібереді.
Полномочия жок дейсиз. Камерада онда жок болду. Онда полномочия жок. Кишинин скорость болот. Полномочия жок болсо болот. Ал сени айтып бизге берип атат. Биз ошо каттамасын жазып жибереміз. Просто получается былай да? Дежурный цоу сиздерге айтасыз да машина. Допустим, времени жоктур. Сиздерге информация берет, сиздер токтотасыздар. Давай келисесиң ба, келиспейсиң ба? Время таппайды го. Кишинин алдын алуу. Ол жүргүзүшүн алдын алуу деген каттама колдорулуп атыр го. Мисалы айтып турмун го. Энди кебир жүргүзүүчүлөргө мисалга эскертесиз дейт. Я, эгер айтасыз. Жагдай болот. А кебирлер эле дисциплинаны такпайм дейт жүргүзүүчүлөр болот. Мотис катамыз жазып бересиз. Басынан жазасы жок. Барма сол бапта эскертүү барма? Каупсуз белгини такпаган адамга эскертүү барма? Калай эскертесиз? Биз действий таяк ичтик. Жок, энди кебир байылды жүргүзүүчү болот го. Ай өзүңүз айтып отурсуң азыр полиция декоративный орган. Например, жок, сиздердин азыр иш аракеттериңиз сондой болуп турбайбы азыр? Эмне? Катама карательный болуп турсуз го. Биз онун акчасын алып ондой болгон жокпуз го биз эми? Жок, акча алып атыр деп аткан жокпуз го. Өзүнүн иштеген иш аракетине тийиштүү акимдик катам болуп беребиз, басып кетти аны так белгисиз. Карас канча көзүңүз казыр көрүп турсуз, канча жүргүзүүчү? Оону ашийин өттү го. Оону ашийин өттү. Ашийин өттү. А оону казыр салгыл. Мына да кетти мына. Кала калып мисалга эме такпасын деп айтыш. Шөрдү сразу камерага түшүрүп, жан жага неагып өзүнүн укуктарын коргоп чыгат. А мен далелим болмогон дейт, ошол сыяктуу турган менен билесиздер. А сиз эми токтотуп атырсыз го мынау мынаны көрүп турган жок ба? А цоо менен көргөндөн кийин уже далелиңиз бар, э? Далелим салгам. Момент азыр мен алам бул. Карас. Дал көзүм менен көргөндөй бул. Я просто кодексте бир нерсе жазып турсуз сиздер. Башка нерсе. Башка нерсе сиздер жазып турсуздар. Битет да кодексте. Кодексте, кодексте битет да. Туфлидин ичинен носкиди кийүү керек десе, сыртынан кийип атыр да биздин шимкенттиктер. Сондай болуп атыр эле пример. Сиздер бере алып ба? Азыр мына биздин заманыбызда бар өзүңүздү канчама калыптарсыз. Тартипке кеп калды го, баары бүтүлүп кеп калды. Мен баарын айтпайм, бирок басым көпчүлүк, басым көпчүлүк келди. Аллага шүгүр. Оң жүргүзүүчү. Оң кайт канча видео салып атырбыз? Жүргүзүүчүлөргө эскертебиз. Жүргүзүүчүлөрдүн тарабынан да жоюлуп тартип болду. Я. Азыр анага калай хабар берип турсуз хас сонда? Рация менен хабар берип турбу ана кисиге? Рация. Ол ким ол киси? Ол киси ким? Ана турган кисичи, биринчи турган кисичи, бир жилетке. Старший. Жилет кимейт ал эмне? Старший, э? Старшыйлар кимейт экен. Инспектор, сиздин атыңыз кимде? Данияр. Данияр. Полиция капитан Асан Данияр. Асхат. Кайсыздар? Бекер Асан. Өзүңүздүн заманда? Да, кайсы. Сиз жилетке кимепсиз да сонда, э? Жилетке баганан эле не кылды да, кир болуп калды. Баганан эле не болду, сиздин үстүңөр кир болуп. Кишкене жагаласып кетти ма, не болду? Кишкене бирин предоставить этип турам. Жок, ичине кирдик го баганан, не ичине. Кирдик шаң болуп. Понятно. Сизге рация менен хабар берип атыр го цоо аркылуу, э? Бизде 807-чи бапты билесиз го, акимчилик бузуучулук кодексинде эмне жазылган? 787. Сиз энди старший инспектор деп эмне кылгандан кийин келип турмун да, э? Азыге, бул кисинин каттамасын толтурайын. Толтура берим, сиз багандан бери турсуз, мен ар бир күттүм. Уже мине примерно 11-12 мүнөт күттүм. Каттамасын толтуруп коюңуз сизби, содон кийин. Сонда бир адамды 12 мүнөттөн артык. Жок, бул кисиге кол койгон жок, каттамасы толтурулду. Баарын түшүндүрүп атыптыр, өзү кол койгон. А, кол коймой атыр. Эми сизде баганагы бар го, кубайларды тартып кол коймоо үчүн. Мына баганагы киси босады азыр. Бир кисиге айтор каттамасын, тийиштүү каттамасын толтуруп берди. Цоо аркылуу сизге хабар берет. Цоо аркылуу бизге байланыш куралы, рация аркылуу правонарушениелер заявлять этеди, сизге айтат. Бизге осындай болсун деп автоклуб келеди. Өзүнүн нарушениесин. Каупсуздук белдик такпады, болмаса фар такпады, болмаса разметка бурулду, болмаса сплошной бурулду. Сол сыяктуу бизге не берет, рациянын багыт багдар. Биз автоклуб кылсак, бул кисиге тийиштүү каттамасын толтуруп беребиз. Далилдердин баарын көрсөтөт. Энди акимчилик бузуучулук кодексинде неше бап бар биздин Казакстан Республикасынын? Канча бап бар? Эми сиздер постоянно колдонуп жүрсүз го, мага караганда көбүрөөк ашып окуйсуздар. 890 эсинен чыкты азыге, сөздүн чыны керек эсинен чыкты. 920 бап менен куралган? Бар, бар.
қазір әрекет. Кодексті ашып. Иә, 920 бап бар, 920 бап бар. Оның ішінде сізге какой-то частистсіз бар. 40-50 мен ғана хаттама толтыра аласыз, сонымен ғана жүре аласыздар. Потому что ол планшетіңізге енгізілген. Енді планшеттің ішінен әкімшілік бұзушылық кодексін таба аласыз ба? Планшет, интернет тек қана қазір мынадай код. Интернетте планшеттен біз көрсетіп бере алмаймыз. Google мессенджерлерге интернет кіргізбейді. Бол, түсіндім, мен білемін оны. Тек қана ERA базасына ғана кіріп шығады. Оны білемін. Оны білемін. Енді оны білемін, дәке, болды, тоқтатай. 807 бабын білесіз ба? Не жазылған ол жерде? 807 бап егер... Ана 615 бола ма анаған? Сіздің танысыңыз ба? Кімнің танысы? Біз пешеходный өтпелі отыр. Мақыл. Дәке, 807 бап... 807 белгіленген, мысалы, ақпарат құралдары арқылы, видеофиксатор болмаса, не камералар арқылы автокөліктерге негізі фиксация істелінген соң ол кісілерге үйлеріне, мысалы, измерительный сертифицированный нелермен камера, әдем. Сергек солармен предписаниемен үйлеріне специально қағаз ретінде жіберіледі. Старший белгілі, да, көрдіңіз бе? Білімі өзгеше болады да бұлардың. Енді дәке қараңыз. Ол жерде бүйтіп жазып қойды. Егер дейді қандай да бір әкімшілік бұзушылық талаптарды орындамаған көлік құралы бейне бақылауға түсетін болса, ол бейне бақылау сертификатталған, арнайы сертификатталған метрологиясы анықтамадан өткені болатын болса дейді, ол үйіне қағаз жүзінде жөнелтіледі, иә? Барады, иә? Иә. Енді бізде ЦОУ-ға түсті. ЦОУ-дың сертификаты жоқ па? Метрологиясы жоқ па? Бар. Бар ғой. Неге соны үйіне жібермейді? Енді дұрыс айтып отырсың, дұрыс қойып отырсың сұрақты, иә? Өте дұрыс қойсың, орынды қойып отырсың. Неге хаттама? Бізде просто хаттама толтырылмайтын баптар бар да, біз ашып қарап едік, 807-ге қатысты болса толтырылмайды дейді. 807-ге ЦОУ кіреді, бейнебақылау кіреді. Қалай толтырып отырсыз? Біз қызық болып отыр бізге. 807 ма? Иә, 807 бар соның ішінде. Жоқ, көрдім. Не составляется админ протокол? Ол жерде енді бізге қазір ЦОУ, бізде қазір сергек барлығы тек қана скоростомер, стоп линия, размер жазылған нәрселер ғана, оның миына енгізілген нәрселерді көреді. Предписаниені ғана көреді тек қана. Ал біздің кәдімгі видеофиксациямен алынған мысалы қауіпсіздік белдігін тақпай жүрген болмаса, ол енгізілмеген, оның миына тек қана көреді ол. Оны көреді. Енді қараңыз, ол хаттамаларды біз ұйғарым арқылы жібере алмаймыз. Дәке, мен сіз болып соны енгізсек қалай болатыны? Халықты қинамай. Өте орынды. Сіз де қолдайсыз, мен де қолдаймын. Дәке, біз просто мен айтып отырған мынау сыбайластық рисктер тоқтасын. Сол кезде, мынаған енгізейік 787-ні. Сол кезде біздің полиция қызметкерлеріне де ыңғайлы болатын еді. Өйткені мына қазір тоқтатып жатыр азаматтармен. Азаматтар қазір келіспеушілік туындап жатыр бізбен. Айқай шу болады. Сізбен халықтың арасында кикілжің туылып жатыр. Болмайды. Көрдіңіз ба? Қазір кикілжің туылып жатыр. Ананы қолайсыз мандырайды. Бізде анық заңда жазып қойды 807-де. Болды, сонымен жұмыс істедік камералардың бәрін. Не қыламыз сізді жұмысқа шығарып, сізбен халықты қырыстырып. Иә, көрдіңіз ба? Данияр, мен не үшін түсіріп жатырмын? Мен сендерге жаным ашып жатыр. Халқыма жаным ашып жатыр. Соны түсіндіңіз ба? Осы сұрақты қазір сіз өзіңіз шешім таптыңыз. Давайте біз жазайық. Мына кісі де жазсын, бұл кісі де жазсын. Халыққа да ыңғайлы, сізге де ыңғайлы. Түсіндіре алдым ба? Мен ниетім жаман емес, да, түсіндіңіз ба? Қазір енді хаттама толтыруға лайықты емес баптарды көрсеңіз, 807 жазылып тұр. 807-нің ішінде не жазылып тұр? Сертифицированный бірдеңеге түскен, ой, үйіне жібереді деп тұр. Не алып толтырып жүрсіңдер онда? Просто тыңда, простой пример айтайын. Әкімшілік бұзушылық кодексінде туфлидің ішінен носки киіледі деп қойса, біз сыртынан киіп жатырмыз да носкиді. Түсіндіңіз ба? Прямой пример келтіріп жатырмын. Мына жалпақ тілмен келтіріп жатырмын. Тоқтатайық та, дәке, братан. Айтайық жоғары дәрежеде. Істеп берсіз бізге вообще маған қарағанда жақсырақ көресіздер. Жоқ, генералдарыңызды. Енді біз оны жазып сызып, ертеңгі күні қағаз жүзінде не қылатын болсақ, бізге енді білмеймін, басшы құрамдар сіз түсінбеді, сіздер не жұмыс істегілерің келмей жатыр ма, или басқаша әңгіме айта ма, түсінбейміз. Иә, ол да бар. Сіздер қатты ақылды болып кеттіңіз ба деген сияқты сұрақтар туындады. Бірақ біз көтереміз белсенді ретінде, да, заңда жазылып тұрған нәрсе. Закон о дорожном движении. Ваша задача как сотрудников полиции, как уполномоченного органа, какой задача? Сіздер не ұстаптарыңыз не? Тәртіп сақтау. А сіздер қазір чем заняты? Сақтап жатсыздар ма тәртіпті? Или тек хаттама карательный орган болып бара жатыр да? Яғни халық пен сіздердің араңызда полиция жақын болып жатырған жоқ, наоборот жау саналып жатыр да? Мен соны жақындатқым келіп жатыр. Понимаете?
Мен соны жақындаттым. Қанекей, машалла, бір-бірімізге бауыр басып, анда полиция десе, жа шетелдегідей жүгіріп барып, жәрдем бергіңіз келіп тұрсақ та, сіздерге. Қаншама адамдар машинамен өтеді, өт баратып, қараш, төртеуі жалып, бәрі тоқтатып отыр, қасқама тоқтатып жатыр. Сол ондай жер жоқ. Білмейміз ғой енді. Егер ыңғай келсе, мен просто заңды сізге жақсы түсіндіріп бере алдым ғой, а? Басшы құрам егер болатын жағдай болса, енді ол істеп беруге тырысады ғой, оны бізде ол бізде жоқ. Енді білмейміз ғой қазір камера мысалы, именно ремень фиксатор. Ол енгізсін? Енгізілетін жағдай ма, енгізе алмай ма? Кебілер. Жоқ, ол білмейміз енді. Шетелдерде енгізілсе, онда бізде енгізілген болады. Ол мәселе не емес. Просто бұл жерде біз жазамыз, біз видеоны шығарамыз. Коррупционное дело, рисктер азайтылады. Осы нәрсені енгізіңіз дейді, енгізеді ол. Спокойно. Біздің қазір жақсы министріміз келді. Марат Ахметжан өте белсенді. Референдумдар өте ұнап жатыр бізге. Өзгеріс енгізіп жатыр. Сондай. Ол айтып жатыр. Біздің ішімізде бар коррупционерлер. Тазалау керекпіз. Дәл солай. Оған белсенділерін қолдау керекпіз деп жатыр. Тоқаев екеуі, дұрыс па? Дәл солай. Машалла. Полиция қызметкерлерін айлығын көтер. Мен сіздерге қарсы емеспін, дәке. Просто мені көп полициялар жек көріп қалған. YouTube-қа салғам үшін. YouTube-қа не деп саламын мен? Салмасам жеткер алмаймын министерствоға. Көрмейді осы әділетсіздікті. Көрсін. Осы мәселен, сіздерден қазір бірде бір әділетсіздік байқап тұрған жоқпын, потому что сіздер тапсырылған нәрсені орындап жүрген азаматсыздар. Біз жоғарыдағыларға жеткерейік осы мәселе. Міне, сіз де айттыңыз, бізге де ыңғайлы дедіңіз. Демек, мына тірлігіңіз ыңғайсыз болып отырған екен. Ақиқатында бана халық пен ненің арасында не келіспеушіліктер пайда болып жатыр. Ол нәрсені жояйық. Камера түсірді ма, зафиксировал правонарушение. Болды. Жіберсін. Жіберсін. Иә, хатпен жіберсін. 807-де анық жазылып тұр. Қазақшасы да, орысшасы да анық жазылып тұр. Просто бұны халық көбісі талап ете алмайды да енді біздер ана заңға кішкене бейімделгеннен кейін оқып саған түсіндіріп беріп отырғандағын ғой, түсіндіңіз ба? Дәке, сіз машалла әдемі түсіндіріңіз. Мен мына кісімен сөйлесем, бұл нәрседен енді қой сұрап тұрсам тауық жоқ деп жауап беріп отыр да бұл кісі қазір. Е, брат, мен сенен қой сұрап отырмын ғой, менде вообще тауық жоқ дейді да. Сіз енді сізден қой сұрасам премьерін ешкі тауып беремін дедіңіз ғой, енді премьерді келтірдіңіз. Сіз сол сияқты да премьерін. Иә, стаж бар машалла. Алла разы болсын машалла. Жігіттер, іске сәт, бізге рұқсат. Көліктеріңізге мініп, мен патрульдік режимді сақтаңыздар енді. Кеттік давай. Ана жол қауіпсіздігін қамтамасыз алдын алаңыздар. Мынандай тұру негізі дұрыс емес. Білмеймін, кім рұқсат беріп жатыр? Асқар Жүзар рұқсат беріп жатыр ма бұған? Бұл маған қараңғы, бірақ бұл дұрыс емес. Қазір мен олардан талап етсем, олар айтады, асеке біз өйтіп отырған жоқпыз, олар айналу керек дейді, сіздерді не қылады да, түсіңіз ба? Сіздерге тиісе. А мен сіздерге қаламаймын, жамандық қаламаймын. Түсіндіралдым ба? Жақсы, дәке, сау болыңыздар. Міне барынша түсіндірдік, заң аясында қалай жұмыс істеу керек екенін деді. Иншалла ары қарай көре жатамыз.